Қайырлы күн, ардақты телекөрермендер, сіздермен бірге мен Жанат Көшкінбай эфирде ой толғау хабары. Біз бүгінгі бағдарламамызда жарнама қаламыздың имиджі келбеті тақырыбында сөз қозғайтын боламыз. Бағдарламаға тапсырыс беруші Батыс Қазақстан облыстық тілдерді дамыту басқармасы екенін естеріңізге сала кетейін. Алдымен осы басқарманың тапсырысымен дайындалатын хабардың қонақтарымен таныстырып өтейін. Батыс Қазақстан облыстық тілдерді дамыту басқармасының бөлім басшысы Әлжанова Гүлнар Жәрдемқызы және біздің облыстық қазақ тілі қоғамының төрағасы Алтынбек Әбдулманов ағамыз қатысып отыр. Құрметті қонақтар, біздің студиямызға қош келдіңіздер. Енді жаңа сөзімнің барысында айтып кеттім ғой, жарнама қаламыздың имиджі келбеті деп. Жалпы біздегі жарнама туралы заң қандай мүмкіндіктер береді? Гүлнар Жәрдемқызы, өзіңізден бастайық. Мен енді облысымыздағы ономастикалық саясатты жүргізіп жүрген, бұрыннан айналысып жүрген мамандардың бірі ретінде ономастиканың ең бір көрнекті тұсы өзегі деп айтар едім осы жарнама мәселесін. Бүгінгі қозғап отырған тақырыбымыздың да өзектілігі сондықтан бүгінгі қоғамды біз жарнамасыз ешбір елестете алмаймыз. Ол енді қайдан анықталған қағида. Өйткені жарнама қазір біздің өміріміздің бір бөлшегіне айналып кетті. Біз оны өзіміз сезбей де қалдық. Өйткені біз нарық қоғамында өмір сүріп жатырмыз. Нарықсыз заманның бірден бір талабы ол тауар өткізу, бәсекеге қабілетті болу, өзінің өнімін жарнамалау. Сондықтан жарнама арқылы ғана табыс тауып, жарнаманың бүгінгі күндегі қоғамдағы орны күннен күнге артып отыр. Ал енді осы облысымыздағы мемлекеттік тіл саясатын жүргізіп отырған органның, мемлекеттік органның өкілі ретінде, мен осы жарнама туралы мәселеге көптен бері араласып келе жатырған тәжірибемнен айтар болсам, мысалы, біздің қазіргі бүгінгі қолданыстағы Қазақстан Республикасындағы жарнама туралы заң толықтырулар мен өзгерістер енгізуді қажет етеді. Өйткені бұл заңның қабылданғаны бірталай уақыт болды, оның әртүрлі баптары бүгінгі қоғамның талабына сай емес деп айтар едім. Мысалға жарнама берушілерге бұл заң бойынша қойылатын талап мемлекеттік тілдің ең бірінші орында қойылуы. Мысалға ең алдымен жоғары жағында сол жақ бөлігінде мемлекеттік тілдегі нұсқасын жазып, төменгі жағында оң жақ бөлігінде орыс тіліндегі, яғни ресми тілдегі нұсқасын жазып қою қажет деген тапсырма берілген болса, бұл талап тіл заңдылығын сақтауға барлық жарнама берушілерді, не болмаса кәсіпкерлік нысан иелерін міндеттей алмай отыр. Өйткені жарнама орналастырмастан бұрын жарнама беруші өзінің кәсібінің қанатын кең жайғысы келген әрбір кәсіпкерлік нысан иесі, мысалға жер қатынастары басқармасынан барып, сол жарнаманы орналастыратын жерге рұқсат алса, не болмаса сәулет құрылыс басқармасынан қажетті тиісті келісім парағына ену үшін тиісті қолдарын жинаса, ал біздің мемлекеттік орган ретінде тілдік тұрғыдан жарнаманы реттеуге біздің құқымыз жоқ, біз келісім парағында жоқпыз. Сондықтан осы мәселені мен маман ретінде әлі көтеріп келе жатырмын, жарнама туралы заңға толықтырулар мен өзгерістер енгізіліп, мәтіндік тұрғыдан, тіл заңдылығын талаптарын сақтайтын тұрғыдан тіл заңдылығына біз міндеттесек, бүгінгідей, мысалға, өрескел қателер болмас еді, жарнама біздің ұлттық болмысымызға қызмет етер еді деп есептеймін. Қазір біздің жарнамамыздағы қазақ тілі орыс тілінің көлеңкесінде қалып келе жатқан себебі сол. Осы себепті мен ең бірінші жарнама туралы заңға өзгеріс енсе, қазақ тілі бірінші орында тұру керек. Біз қазақ тілін құрметтеу арқылы елімізді құрметтей аламыз деген бір бап енгізілсе, сонда ғана біз міндеттей алар едік. Біз жарнамамыздың бүгінгі қоғамдағы бет алысы басқа бір өзекке бет бұрар еді деп есептеймін. Жақсы, рахмет. Жаңа енді айтып жатырмыз ғой, жарнама қаламыздың имиджі келбеті деп. Алтынбекеға бүгінгі қаланың келбетінен не аңғарып отырсыз? Рахмет. Енді мен Гүлнар Жәрдемнің жаңа сөзіне қосыламын. Бұл жерде біз құқықтық мемлекет болғасын жерде заңға бағынуымыз керек. Заңда не жазылды, соның толықтай орындауымыз керек. Енді қала тақырыбыңыз өте орынды, өзекті алынған тақырып екен. Біздің қаламыздың келбеті, имиджі деген мәселе. Бұл қаланың көшелерінде келе жатқан кезде оның сауаттылығы, оның әріптерінің әдемі, яғни дизайнға сәйкес безендірілуі әрине біздің көңілімізді марқайтар еді, егер ол сауатты болса, егер ол жаңағы қазақтың ұлттық танымына, Қазақстан мемлекетінің саясатына сәйкес келіп тұрса, біз оған қуанып жүрер едік. Десек те, қазақ
жазуларындағы қателіктер, ондағы әріп қателері, сөзді дұрыс қолданбау, немесе аударманың сапасыз, сәтсіз болуы бізді қатты қынжылтып жүр. Гүлнар Жәрдемді жаңа атап кетті ғой, заңдық құқықтық негізде жарнама туралы заңға жазылу керек. Яғни бізде жазылмаса орындалмайды өкінішке орай. Бізде сондай деңгейде болып отырмыз. Егер заңда біз жаңағы мәтіні, қазақ тіліндегі мәтінінде бір кемшіліктер, тілдің нормаларын, орфографиялық емле ережелеріне сәйкес болмаса, бұны қабылдамау, немесе бұған айыппұл тағу, немесе бұны бір шара қолдану деген сияқтылар болмаса, біздің қоғам бұған немқұрайлы қарап отыр. Соған орай біздің маңдайшаларда, жарнамаларда жазған кезде бір сөйлемнің ішінде 3-4 қатеден жіберетін кездері бар. Мысалы, қош келдің деген сөздерді жаза алмайтын, қош келдіңіздер деген сөзде ыңның аяғын тастап кететін, соны әріп құрлы көрмейтін ағайындарымыз бар. Енді ол әріп құрлы көрмейтін деп айтағанда сірә білместік. Соған немқұрайлық қарау, оны 90 рет тексертіп, тәптіштеп қарап жазған кезде, ай, осыны мен халыққа ұсынамау, осыны жұрт көреді ау деген ойдың болмауы. Қала берді, бұл қазақ халқының жазуын, тілін сыйламау деп бағалауға болар еді. Мысалы, мен мынандай да жарнама көрдім. Сырт әйелдер киімі. Не масқара? Қандай әйелдерге арналған киім? Қандай сырт әйелдер? Кімнің басына қандай ой келер еді? Бұл тұрған тілді толықтай білмеушілік, тілді құрметтемеу, және сол сатып алатын тұтынушыларды да құрметтемеу болып шыға келеді. Егер сырт әйел десе, ол бір келдім кеттім әйел ма деген ой да туындайды. Сондықтан да әйелдердің сырт киімі деген сөзді осыншама масқаралаудың біз нұсқасын көрдік. Осыған орай тіл туралы заңда да көрсетілген, оның 19-21 баптарда жарнаманың тілді қолдану және тілдерді қолдану туралы заңында 19-21 баптарында осы жарнамалық ақпараттарды орналастырудың тәртібі де көрсетілген. Және олардың қандай сапада, қандай деңгейде шрифті жазылу тәртібі лайықын көрсетілген. Бірақ өкінішке орай кейбір заң тармақтары бізде орындалмай келеді. Біз енді заңды құқықтық мәртебесі деп айтып жатамыз ғой, заңы сол орындалса екен деп. Деген тұрған менде, мысалы 21 бапта көрсетілген мына өзге елден енген атаулар, мейлі Адидас болсын, мейлі ол басқа да атау болсын, Самсунг болсын, ол сол тілдің, мемлекеттің тілінің әрпінде транслитерацияланып көшіріліп жазу керек. Бірақ бұл заңды орындап жатқан ешкімді көрген жоқпын. Сол Самсунг па, ол Самсунг болып тұр. Адидас па, ол Адидас болып тұр. Оны ешкім де қадағалап жатқан жоқ. Сондықтан да бұл тұстан да заңды әлі де шегелей түсу керек секілді көрінеді маған. Енді мұндай олқылықтармен қалай күресеміз? Жалпы маман ретінде пікірлеріңізді ортаға салсаңыздар. Мен Алтынбектің сөзін жалғағым келіп тұр. Өйткені облыстық қазақ тілі қоғамының төрағасы ретінде біздің басқарма мен қоян-қолтық жұмыс жасайды біздің жаңа қазақ тілі қоғамы. Сондықтан жаңағы сырт әйелдер киімі деген сияқты, біздер қазір жарнаманың қазір түрі көп қой. Оны біз мультфильмдер арқылы да насихаттай аламыз. Оны біз балалар киім арқылы да, тіпті оқушының дәптер арқылы да насихаттай аламыз. Мысалға, балалардың киімін біз неге өзге ұлт өкілдерінің, өзге ұлттың бұрынғы ерте заманнан қалыптасқан, мысалға, мультфильм кейіпкерлерімен біздер әдіптеуіміз керек? Неге біздің өзіміздің ұлттық құндылығымызды насихаттайтын, ұлттық бояуымызды көрсетіп тұратын, өзіміздің аңыз ертегілердің кейіпкерлерінің суретін балалардың киімдеріне жапсырма ретінде жапсыру арқылы біз балалардың бойында өзіміздің қазаққа деген, тілге деген, ұлтқа деген жанашырлықты оятып, ұлттық бояуымызды қалыптастыра алар едік қой? Біз әлі күнге дейін балаларымызды шетелдің мультфильмдерімен тәрбиелейміз. Не болмаса өзге елдің, жаңағы Алтынбек айтып кеткен, адидастарын кигізіп, біз неге күні бүгінге дейін өзіміздің алпамыспен, қобыландымен неге тәрбиелемеске? Міне жарнаманың ең басты балаға жеткізетін құрал ретінде қарамағандықтан жарнаманың ролі күні бүгінге дейін қоғамда өз орнын әлі ала алмай отыр деп айтар едім. Жарнамаға кім қарамайды? Бала да қарайды, үлкен кісі де қарайды мысалға. Бала әсіресе санасына тез сіңіреді, бала тез қабылдайды.
біз жарнама арқылы тілді қалыптастыра аламыз ғой. Біз осыны екінші орынға қоямыз да, біз тауарымызды қалай да өткізуге мақсат етіп, коммерциялық мақсатта қызмет етіп келе жатыр біздің тауар өндірушілеріміз де, кәсіпкерлеріміз де. Ал коммуникативтік міндеті, не болмаса тәрбиелік мәні жарнаманың тасада қалып келе жатыр. Жарнаманы біз тек қана тауар өткізудің, не болмаса өнім өндірудің, оны халыққа жеткізудің, сатудың құралы деп қарағандықтан, біздің жарнамамыз әлі де есіктен қарап тұрған сияқты дәрежеде қалып келе жатыр. Ал оған бірден заң арқылы, жаңа Алтынбек айтқанын толық қуаттайым, заң арқылы міндеттеп тастасақ біздер, жарнаманы ең бірінші біз тәрбиелік мазмұнына мән беруіміз керек. Не болмаса оның функционалдық, қоғамдағы коммуникативтік міндеттеріне мән беруіміз керек деп қарастырсақ, онда біз бұлай жаңағы жастарды, әсіресе бүлдіршіндерді, олар қазір қалып сияқты ғой, мақта сияқты. Қазір не айтсаң, соны сорып қағып алады. Біз осылайша тәрбиелер алар ретте болемыз. Біздің ең бірінші осы тұсқа мән беруімізді қажет деп мен маман ретінде есептер едім. Яғни жарнама бүгінде тек қана табыстың бір кілті болып тұр, иә? Тәрбиелік мәнін ескермей жатырмыз. Жалпы жаңа Гүлнәр жерденқызы өте бір әдемі ой айтып кетті. Біздегі жарнама ұлттық нақыштан ада деп жатыр. Мен енді Гүлнәр жерденмен келсем, бұл тұста ұлттық танымымызды, өзіміздің болмысымызды сөзсіз насихаттауымыз керек. Өзгерге сіңіре білуіміз керек. Бірақ оның мыңдаған, сан мыңдаған айла тәсілдері бар. Оның ішінде жарнама да. Жарнама, білесіз, оның қуаты күшті. Ол санаға сондай жеңіл сіңеді үнемі. Әсіресе жас баланың санасына. Жас бала түгіл үлкендердің өзіне де ол санаға мықты әсер етеді. Ол жаңағы бейне жазба болсын, жаңағы экраннан көрсететін таспа, бейне таспа түрінде болсын, немесе ілінген жаңағы баннер бар, түрлі-түрлі қазіргі көзге әсер ететін, көзді оқып, көзбен оқып, танып біліп жүрген жарнаманың түрлері бар, олар қатты әсер етеді. Мысалы, бір бұйымды насихаттап жатсыншы, тіс тазалайтын паста болсын. Соны көре-көре ойлап қаласың, ай, осы пасты керім ау, осы пастыны бір әлсам қайтеді деген сияқты ой кез келгеннің ойында болуы мүмкін. Мысалы, өз басым солай, ай, осыны бір көрейікші деген сияқты. Сондықтан ол соншалықты сіңеді адамның санасына. Санасына сіңген соншалықты ол кейіннен сол тавар тұтынып кетеді. Ал сол жазушы, сонымен бірге ол жазуы, оның атауы, оның ана сыртына жазылған сипаттамасы, оның бәрі қоғамға сіңіп отырады. Отанда қоғамға шыққан әрбір шыққан таварға, әрбір жазуға, оның сипаттамасына біз аса мән беруіміз керек. Осы орында енді заң сөзсіз болу керек, заң негізде болу керек. Десек те, бұнда атқарушы органдардың, жергілікті органдардың да жұмыла жасаған жұмыстары болса, осыны қадағалаушы, бақылаушы органдардың болса, қоғам өз-өзінен осыған келеді ме деген ой да туындайды. Енді тағы бір Гүлнәр жәрдемінің ойы, жаңа ұлттық құндылықтарды насихаттау туралы айтатын болсам, сол арқылы, жарнама арқылы, бейне жазбалар арқылы, таспаға шығарып, жарнаманың түрлі-түрлі элементтерін қолданып, өкінішке орай кемшін түсіп атқан жайы бар, бұның басты себебі қазақы нақыштағы жарнама агенттіктерінің өте аз болуы. Олардың сауатсыздау болуы, жарнама ол үлкен сала, оны зерттеу керек, оны меңгеру керек. Онда имидж деген бар, имидж мейкер деген бар, соның қызметі соны атқаратын. Немесе оның түрлі-түрлі айла тәсілдері бар, енді мен көбін біле бермеспін, теориялық тұрғыдан, ғылыми тұрғыдан, практикалық тұрғыдан. Сан мыңдаған барсаң жарнаманың қызметін көрсетеді. Тек қана бір ғана бір баннер ілу емес, тек қана бір ғана бір әлгі бір маңдайша жазу емес, оның көп аты. Оның көбі неміс тілді екен, мен бір қатарын қарағам. Кішкентай жазулар, үлкен жазулар, ол жазудың үлкені, кішісі, бұның бәрі үлкен бір меңгеруді қажет ететін сала екен. Міне, қазақы танымдағы, қазақы нақыштағы жарнамалық агенттіктер өте аз. Осыған орай аудармамыз да сәтсіз. Жаңағы тікелей аудару басым. Онда ұлттық құндылықтарды немесе бір осы ұлттың санасымен сәйкес келетін тұстары өте аз. Өйткені олар тікелей аудара салады еуропалықтың ойлау жүйесімен, немесе орыс тілінің ойлау жүйесімен, кішкене Еуропа мен орыс тіліне жақын келеді. Ал қазақтың ойлау жүйесі мүлде өзге. Ол яң, ол тереңнен ойлайтын, оның философиялық негізі бар. Ол бір нәрсеге тәрбиелік мәні болса екен дейтін ондайлары жоқ. Мысалы, жарнамаға қатысты енді көп айтуға болады ғой. Жазуына келетін болсақ, сол жазуы да біртіндеп сіңеді. Оны көре-көре сен үйренесің. Мына ассамблеяның жанында біраз жұмыстарға араластым. Сол ассамблеяның адамдарымен кездескен кезде, осы жәдәлі ғана осындай сұрақта, біз енді біз қалай жазамыз? Азық-түлік
значит, продукты, нан, хлеб, чай, май. Осы жазамыз. Осы не керегі бар деп, өзге ұлт өкілдерін өздері айтып отыр. Неге сендер бір тілде жазып қоймайсыңдар осыны дейді. Азық түлік екенін біз, не, біз азық түлікті продукт екенін білмейміз бе? Нанның хлеб екенін білмей отырық па? Чайдың шай екенін айыра алмай отырық па? Тіпті бізді ақыл есіміз төмен, немесе сондай сөздерді бір жаттай алмайтын деңгейде көресіз бе деп, бір адам маған тіпті ренжіп айтып тастады. Бұл шынымен де ойланып қарасақ, бір ойланатын жағдай екен. 20, неше жыл болды тәуелсіздік? 91 жылдан 25 жыл болды ма? Тәуелсіздіктің 25 жылдығын тойлайын деп отырмыз, иә? Біз әлі күнге дейін азық түлік продукты, нан, хлеб, чай, шай, май, масло деп әлі күнге сөйтіп аударамыз екен. Осының не керегі бар? Өздері айтып отыр ғой, бір тілде жазып қойыңыздар. Бір тілде жайлап, бір тілге ғана екем деп, түсінікті нәрселер. Әрине, түсініксіз күрделі сөздер болады, бір халықтың санасына жете бермейтін сөздер болады. Ондайды әрине біз жазуымыз керек. Бірақ оқай осындай шағын нәрселерді біз мемлекеттік тілде жазсақ та жеткілікті деген ой бар. Бұл тұста қалай жұмыс жасауға болады дейтін болсаңыз, дейтін болып осындай бір сауал туындаса, кәсіпкерлермен, агенттіктермен тығыз қарым-қатынас жасау керек сияқты. Олардың санасына бұл мәселені сіңіру керек сияқты. Және міндетті түрде енді кәсіпкердің бұл мәселеге ұлтжандылықпен үнемі қарайтын жағдайда болмайды, кейде жүрегі де соқпай қалуы мүмкін. Осы орайда заң керек, тәртіп керек, оған нұсқаулық керек, оны жаңағы қадағалайтын бір органдар керек. Жаңа айтып отырған Гүлнәр жәрдемді мемлекеттік орган бола тұра, біз бұны жаңа тіркеуден өткізетін, немесе әлгі рұқсат алатын қағаздардың тіркемесінде болмауы бұл мәселені күрделендіреді. Өйткені олар жүгенсіз. Жарнама агенттіктері де жүгенсіз. Мысалы, жарнама агенттіктердің мен біразын араладым. Орал Принт дейді, Домино дейді, Домино дейді. Бұл жарнама агенттіктер маған хабарласып, өйткені мен олардың жаңа тұтынушыларын, олардың клиенттерінің қате жарнамаларын түзеп тастағанда, олар сосын енді аналарға барады ғой, жаңа жарнама агенттік. Сіздер бізге не жасап беріңдер? Маған келіп осындай қоғамдық бірлестік ескерту хат жазып кетті, тағы да басқа масқарам шығарып кетті, жарнама теледидардан шығартты деп. Сосын аналар содан сескеніп маған хабарласып жатады. Осылай қалай болады? Біз осылай жарнама жазып едік, сіз бізге қарап бір көрсетіп, эскизінен танысып, бізге бір пікіріңізді айтыңызшы деп. Онда қобағып біз пікірімізді айтып жатамыз. Түзететін жері болса түзетіп жатамыз. Өйткені бізде көп кездесетін бұл әріп қатесі. Ыңды ны деп келу, қыны к деп келу, ының орнына іні салу мәселесі көп. Енді бұл орайда Гүлнәр жәрдемін айтып отыр ғой, біз 12 жылдан бері осы жергілікті басқару органдарымен, соның ішінде тілдерді дамыту басқармасымен қоян қолтық жұмыс жасап келеміз. Әсіресе Гүлнәр жәрдемімен. Рейдтер туралы айтсақ. 12 жылдан бері бұны қолға алдық. Енді қарап отырғаннан ештеңе болмайды, сосын бір жұмыс жасау керек қой. Осы қалай жүрсек болады деп шырылдап жүрміз. Бірінші кезектен жаңағы рейд деген енді біртүрлі бір полицейский рейд сияқты екен. Рейд деп атай алмадық бұны. Бұны біз қоғамдық бақылау, әдістемелік көмек деп, мониторинг деп шығып жүрміз. Біз енді рейд деп сіз солай қалыптасқан шығарсыз, рейдтеу үшін біз оған санкция қолдануымыз керек. Рейд дегеннің ар жағында санкция жатады. Ол прокурордың бір шешімі, немесе бір соттың шешімі, я болмаса бір айыппұл деген сияқты мәселе болу керек қой. Өкінішке орай қазіргі заң шеңберінде біз ондайға бара алмаймыз. Біз заң шеңберінде біз қоғамдық ұйым ретінде оларға барып жаңа әдістемелік көмек көрсетеміз. Айналайын, азық түлік деген сөзді осылай жазасың, немесе мекенжай деген сөз бірге жазылады, аяқ киім деген сөз бірге жазылады, киім сөзімен тіркескен сөздердің барлығы бірге жазылады деген сияқты осындай қазақ ағайындарын таң қалдырып жазатын жайымыз бар. Өйткені соңғы таңда қоғам жарнама мен сауатты азаматтардың өзі ана емле заңдылықтарын ескеріп қарап сөздіктің өзін тексеруді қойған. Бұған бір талап босаңсып кеткен. Жазуға көңіл аз бөлінеді. Әсіресе мемлекеттік тілде жазылған мәтінге аз бөлінеді екен. Бұл мәселені мен күрделі деп білемін. Қатенің бәрі сол мемлекеттік тілде жазылған жарнамада болып тұр ғой бүгінгі таңда. Енді орысша жазылған жарнамада да болып жатады. Кейде бірақ өте аз. Өте сирек кездеседі. Пайызға шағатын болсақ, егер 100% деп алатын болсақ, соның 70% қазақша қате болса, анау бір 20-30% ғана алатын болар. Одан көп. Гүлнәр жәрдем болса, жаңағы өздеріңіздің тараптарыңыздан ұйымдастырылатын қоғамдық бақылаудың жұмысына қатысты айтып кетсеңіз, бүгінгі таңда қанша мекемені аралап шықтыңыздар, қандай нәтиже бар қолдарыңызда? Жаңа Алтынбек Әбутәліұлы айтып кетті ғой, біз енді заң бізге тежеу қойды екен деп, заңда тетік жоқ екен деп сіздер қарап отыра алмаймыз ғой.
біз енді қоғамды тарта отырып, қоғамдық бірлестіктердің, үкіметтік емес ұйымдардың күшімен, біз халықтың назарын жарнамаға аударып, жарнама агенттіктерінің орналастырған жарнамаларына мониторинг жүргізіп отырамыз. Сондағы қателіктердің бой алдыру себептерін анықтап, біз жылына екі айда бір рет үлкен кәдімгі қоғамның өкілдерімен, әсіресе газеттің тілшілерімен, оның ішінде өздеріңізде барсыздар, телеарналардың тілшілерін тарта отырып, не болмаса тек қана бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен емес, мысалға кез келген қоғамның өкілін тарта отырып, қоғамдық инспекциясы бар, солардың барлығының көмегімен қарапайым, мысалға Алтын Тамыр деген қоғамдық бірлестікпен, не болмаса облыстық қазақ тілі қоғам бірлестіктерімен бірігіп, бірнеше рет осы биылдың өзінде бірнеше рет бақылау рейдін жүргізіп, мониторинг жүргізіп жасап шыққан болатынбыз. Енді нәтижесі жоқ деп айта алмаймыз. Біз барған жерімізде тектен-тек барып кетпейміз, ескерту хатын таратып, сол ескерту хаты бойынша бір айдың ішінде шара қабылдау қажеттігі туралы нұсқау беріп кетеміз. Осы нұсқау бойынша кері байланыс бар деп айтар едім. Мысалы, басқармаға хабарласып, біз осылай түзетіп жатыр едік, осынымыз дұрыс бола ма, біз түзетіп қойып едік, келіп қарайсыз ба деген сияқты қоңыраулар шалынады. Бұл енді қоғамның тарапынан болған үлкен жаңағы бақылау рейдінің әсері деп айтар едім. Біз бір шыққанда, мысалға, ірі сауда нүктелерін қамтысақ, екінші бір шыққанда халықтың көп басты рейтін жерлері үлкен-үлкен ғимараттарды, вокзал, әуежай, автобекет сияқтыларды, үлкен нысандарды қамтимыз. Үшінші бір шыққанда үлкен-үлкен ірі дүкендерді қамтимыз. Төртінші бір шыққанда тамақтану орындарын қамтыдық, мысалға. Соның бәрін біз өзіміздің ізіміз қалсын, ең болмағанда халық содан көріп нәтиже шығарар деп арнайы газет беттерінде жариялап отырамыз. Мысалға, жарнама нарыққа емес, халыққа қызмет етуі тиіс деген мақала жарық көрді. Менімен бірге рейдке шыққан тілшілердің жаңа қолдауымен. Не болмаса, мысалға, арнайы репортаж деген облыстық жаңағы телеарна арқылы хабар шығарып отырамыз. Сол хабарда үлкен-үлкен қателіктерге бой алдырған ірі кәсіпкерлік нысандарына біздер сол жерде ескертулер беріп отырамыз. Не болмаса, жаңа банктердегі орын алған жаңағы кемшіліктер бойынша сол банктерді қайта аралап шығып, одан кейін біз өзіміз көз жеткіздік, мысалы, банктердегі біз берген ескерту хаттардан кейінгі қозғалыстар бар екендігін. Не болмаса, жарнама тілді қалыптастырушы құрал деген мен өзім мақала беремін, мысалы, үнемі жаңа жүргізілген мониторингтің нәтижесі ретінде біздер не болмаса хабар шығарамыз, арнайы телехабар, не болмаса газет беттерінде сол өрескел қате жіберген кәсіпкерлік нысан иелерін сынға алып отырамыз. Бұл да біздің манағы жүргізген жұмысымыздың бір нәтижесі түрі деп есептейміз. Тағы бір айта кететін жағдай, бұл жерде біз министрліктегі тіл комитеті бар арнайы, осы тіл комитетінің жаңа тапсырмасымен колл-центр құрған болатынбыз былтырғы жылы. Бұл, яғни, жедел желі. Бұны бүкіл өзіміздің 12 ауданның көлемінде, 12 ауданда құрдық, және қалада қалалық әкімдіктің тілдерді дамыту және мәдениет бөлімінің жаңағы құзырына бердік. Арнайы кәсіпкерлерге, жарнама орналастырушыларға сол жедел желіге барып, өздерінің жарнама мәтіндерін ұсынып, қаратып алуға мүмкіндік бар. Мен осы бүгінгі хабарды пайдалана отырып айтар едім, барлық жарнама берушілерге аудандардағы барлық тілдерді дамыту мәдениет бөлімдерінің жанында, не болмаса қаладағы мәдениет тілдерді дамыту бөлімінің жанында жедел желі, яғни жұмыс жасайды, колл-центр деген. Ол жедел желінің жоғары жақтан қадағалап отыратын, мына менің қасымда отырған облыстық қазақ тілі қоғамының төрағасы Алтынбек Әбутәліұлы. Осы жедел желінің жұмысы туралы біз арнайы комитетке ақпар беріп, есеп беріп отырамыз. Енді қазір жаңадан бастап жатырған жаңағы желі болғандықтан, бұның жұмысын бұқаралық ақпарат құралдары арқылы насихаттап халыққа жеткізсек, сонда ғана өзінің оң нәтижесін береді деп есептеймін. Әзірше қоңыраулар шалынады, бірақ ол аз, жеткілікті мөлшерде емес. Ақпарат аз. Ақпарат аз, бірақ та біртіндеп бұның жаңағы жедел желінің жұмысын жолға қоямыз деп есептеймін, мысалға. Айта берген сайын ол жарнама адамның құлағына жағымды ақпарат ретінде ене береді ғой, сіңе береді ғой. Мысалы, автобустарға мінгенде ақпараттар қазақ тілінде берілсе, мысалы, қай аялдамадан кейін қай аялдама, не болмаса хабарландырудың бәрі күн сайын қазақша беріліп отырғасын, ол жайлап-жайлап құлаққа сіңіп, яғни ене береді. Міне осы сияқты біз біртіндеп жарнаманың
мәтіні мен мазмұнын мағынасын жолға қоятын болармыз деп ойлаймын. Құрметті қонақтар, өкінішке орай бізге берілген уақыт аяқталып келеді. Сондықтан да жалпы қаланың имиджі келбетін жақсарту мақсатында, жалпы жарнаманы жолға қою мақсатында алда қандай жұмыстар атқарылу керек деп есептейсіздер? Ойларыңызды қорытындылап шықсаңыздар. Менің ойымша, мысалға мен өзімнің маман ретіндегі пікірім, жарнаманы жасауда ең бірінші біз орыс тілінде жасамауымыз керек. Оны түп нұсқада қазақ тілінде жасауымыз керек. Түсінбеген жағдайда, қажет болған жағдайда ғана біз орыс тіліндегі нұсқасын көрсетуімізге болады. Кез келген мысалға жарнаманың мәтініне қарап, тіпті суретіне, дизайнына қарап та ол жарнамадан не айтылып тұрған адам түсіне алады. Менің ойымша солай. Мысалға сурет маңызды емес жарнамадағы. Ондағы жарнамадағы берілген сөздің мағынасы маңызды. Біз сондықтан аударманың көлеңкесінде қалдырмауымыз керек жарнаманы. Жарнаманы қазақ тілінде жасауымыз керек. Сонда ғана түп нұсқада жасалған жарнама ғана өзінің оңды нәтижесін беріп, ұлттық болмысқа қызмет ете алады деп есептеймін. Біздің кәсіпкерлерімізге тағы да айтарым, жарнаманы тілді қалыптастырушы құрал ретінде қарастыру керек. Оны тек қана екінші тіл ретінде, екінші сортты тіл ретінде қарастырмау керек. Жарнаманы суреті арқылы кез келген өзге ұлттың өкілі түсініп ала алады. Сондықтан өзіміздің тілімізге мән беріп, жарнамадағы тілдік құрылымға, мағынаға мән берсек, біз сонда ғана үлкен нәтижеге қол жеткізе аламыз деп айтар едім. Рахмет Алтынбек аға, ойыңызға қосыңыз. Жарнамаға қатысты келешекте қандай шаралар біз жасауымызға болады, жарнаманы келбетін қалай түзетуімізге болады деген сияқты мәселе келетін болсақ, бұл жарнама агенттіктеріне қатысты айтқым келеді. Жарна қазақ тілінде жарнама құрай алатын, қазақы нақышта бере алатын, немесе қазақы танымды көрсете алатын, қазақ тілінде сауатты жарнама жасай алатын мамандарды дайындау, соған орай агенттіктерді қолдау мүмкіндіктерін жасау керек сияқты. Олардың арасында сұрыптау жұмыстарын жүргізу керек деп ойлаймын. Мәселен, түрлі шаралармен, түрлі байқаулармен оларды қолдап, солар халықтың алдына шығарса, олардың аяғынан тік тұруға мүмкіндік жасаса, мейлі ол екі тілді болсын, үш тілді болсын, тіпті халықаралық деңгейде жұмыс жасайтын жарнама агенттігі болсын. Бірінші кезекте мемлекеттің саясатын, ұлттық танымды, қазақ халқының болмысын, қазақстандық бір өзіндік бір иісі болатын, қазақстандық бір нақыш болатын, қазақстандық дейік, қазақы дейік. Енді оның ар жағында қазақстандық деп отқасын, жар жағында қазақы ғой. Менің түсінігімдегі бұл енді қазақы нақыш, қазақы таным, қазақтың болмысы ол жарнамадан бір сезілу керек сияқты. Әрине Еуропаның жарнамаларын тікелей калькілеуге болады, бірақ сол калькілегеннің өзінде де белгілі бір белгі, штрих салуға біз әуес болуымыз керек. Өйткені ол біздің елімізде дәріптеліп жатқан мәселе болғасын жерде. Біздің елімізде, біздің жастарымызға, біздің азаматтарымыздың назарына ұсынып жатқан нәрсе болғасын жерде біз ол жағынан да ойлауымыз керек. Яғни бұл тұрғыдан идеологиялық жұмыстар жүргізілу керек жарнамада. Және жарнама мамандарын дайындау өзекті деп есептеймін. Өйткені бұндай мамандар бізде жетпейді. Көбінесе шын айту керек, орыс тілді мамандар. Жарнама мамандары орыс тілді мамандар. Нағыз қазақ тілінде, орыс тілінде, ағылшын тілінде жарнаманы өрбіте алатын, дарыта алатын агенттіктер мен мамандар қалыптасса, бұл проблема болмас деп ойлаймын. Және әрине талап. Содан басқа мен бір, енді сіздер келтіресіздер қазір, кішкене ойымды бағана айтқан кезде бір қалып қойған екен. Біз енді тек қазақ халқының бір құндылықтарын насихаттау, немесе бір қазақты тек алға қою деген сияқты ойларда бағытта деп ойлап қалу мүмкін. Өзге халықтың мысалы өкілдері бар ғой. Біз енді көп халықты мемлекет болғасын жерде, әрине сөзсіз біздің мемлекеттік тіліміз қазақ тілі. Және ұлт құраушы, мемлекет құраушы ұлт қазақ мемлекеті. Ол көшбасшы жаңағы бәрінің алдында тұру керек деп есептеймін. Бұған ұлттың өкілдерінің өздері де ұмтылу керек. Өздері де соған жауапты. Өйткені көшбасшы болу оңай емес. Ол айтқанда осындай бір халықтар достастығының арасында ол ерекше бір танылып отыру керек. Өйткені оған мемлекет құраушы ұлт ретінде қараймыз, иә? Соған орай енді өзге ұлт өкілдерінің де жаңағы мультфильм дейді, жаңағы кинофильм дейді, немесе шағын бейне дүниелерді шығарған кезде де өзге ұлттың да дүниесін айтуға болады. Тек біздің нақышымызға орай, біздің халықтың танымына, қазақ халқының танымына сәйкес.
немесе бір татардың бір тамақ пісіру үлгісін көрсетіп жатсаң да, осыны бір салыстырып, бізге келетін тұстарын айтып, соны әдемілеп, соны бір байланыстырып айтса. Міне біз сонда біз достықты да көрсетеміз. Біз сан мың ғасырлар бойы бірге келе жатқан халықтармыз. Оның арасында байланыссыз сөзсіз бар ғой. Қай халықты алма? Орысың да ал, Әзірбайжаның да ал, Украинаның да ал, қазақ халқымен байланыспаған жері жоқ. Сондықтан осылардың арасындағы бір ортақ бір мәселелерді мемлекеттік тілде, ұлттық тілде жақсы сапада көрсететін болса, өзге ұлттық тілдерде де қызығар еді. Бұл тұста біз бұны да ұмытпауымыз керек, оларды біз сіңіре білу жағы бізде жетіңкіремейді. Сол жарнама арқылы да сіңіруге болады. Достықты көрсету. Керемет жарнамалар бар, жоқ емес демеймін. Осындай мағынада. Бар, халықты достастырып тұрған, бір-бірін татуластырып тұрған, кәдімгі сол сүйсініп қарайтын. Міне сондай дүниелерге біз назар аударып, жаңағы құндылықтарды арттырсақ. Бір хабарландыру айтып кетейінші осы жерде. 23-шы 42 күні біздің басқарманың ұйымдастыруымен ономастика мәселелері және көрнекі ақпарат, ізденістер мен іркілістер деген осы жарнама мәселесіне арналған дөңгелек үстел өткізуді жоспарлап отырмыз облыс көлемінде. Сондықтан мені тыңдап отырған жарнама берушілер болса, не болмаса көрнекі ақпарат мәселесінде бір түйткілді проблемаларға кезігіп, соны шеше алмай жүрген жарнама берушілер, кәсіпкерлік нысан иелері болса, басқармаға хабарласып, осы шараға келіп қатысып, үн қосып, өздерінің проблемаларын ортақ мүддеге сай шешіп алуға мүмкіндіктері бар екендігін айтқым келеді. Сондықтан жарнама агенттіктері көбінесе біздің басқарманың тарапынан ұсыныс түскен кезде бұғып қалып, осындай шараларға қатыспай жатады. Өйткені өздерінің жарнамасының мәтіндері біздің талабымызға сәйкес болмағандықтан ба, әлде орыс тіліге үлкен мән беретін болғандықтан ба, бұғып қалатын жағдайлар кездеседі. Сондықтан әлі де бір айдай уақыт бар. Өздерінің ойларында жүрген пікірлері болса, басқармаға хабарласып, осы шараға ат салысып, ортақ мүддеге сәйкес жарнама тілін қалыптастыру мәселесін шешіп алуға мүмкіндік бар екендігін айтқым келеді. Барлығыңыз осы дөңгелек үстелге қатысуға шақырам. Жаңа тағы да бір ұсыныс осы орайда. Біз осы өзіміздің ағайындарымызға, бауырларымызға айтып жатырмыз ғой. Енді жарнама жайын, жарнамадағы қатенің болмауы сөзі дұрыс. Енді бізде орыс тілді бауырларымыз да бар. Әсіресе орыс тілді қазақ бауырларымыз бар. Орыс тілді өзге де бауырларымыз бар. Соларға да бір арнап, орыс тілінде дәл осындай бағдарлама түсірсеңіз, хабар түсірсеңіз, құба-құп болады. Жақсы, ескереміз. Құрметті қонақтар, уақыт бөліп келгендеріңізге үлкен рахмет айтамын. Алда атқаратын жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Мінекей, ардақты ағайын, бізге берілген уақыт өз мәресіне келіп жетті. Біз сіздермен тура бір аптаға қоштасамыз. Эфирде тек амандықпен, саулықпен жүздесейік. Аман сау болыңыздар.